Сәлем достар, баршаңызға каналыма қош келдіңіздер. Бүгін мен өзімнің каналымнан қызылшадан жасалған салаттың рецептісімен бөлісетін боламын. Олай болатын болса, каналыма тіркеліп, қоңырауша белгісін басуды ұмытпаңыздар. Ең алдымен салатымызға сәбіз, сарымсақ және алдын ала пісіріліп алған қызылша, қияр, петрушка, яғни әртүрлі дәмдеуіштер қажет болады, және капуста. Ең алдымен капустамызды турап аламыз, яғни ашып, қалың әрі түйнек жерлерін мен кесіп алып тастаған болатынмын. Не көріп тұрғандарыңыздай капустаны жіңішкелеп турайтын боламыз. Өте тез дайындалатын салаттың түрі, яғни бұл салаттың құрамында қызылша болғандықтан, ол біріншіден иммунитетті көтереді және қан көбейтетінде қасиеті барын барлығымызда жақсы білеміз. Енді осы туралған капустамыздың үстіне шамалы тұз қосып, бірнеше минутқа қалдыратын боламыз. Яғни осы кезде оның суы шығып жақсы болатын болады. Енді арнайы ұзынша етіп өткізетін үккіштің көмегіменен біз сәбізімізді осылай үккіштен өткізіп алатын боламыз. Енді осы капустамыздың үстіне қосып бір ыдысқа жинақтайтын боламыз. Ендігі кезде қызылшада мен қызылшаны алдын ала пісіріп алған болатынмын. Қызылшаның пайдасы өте зор, оны барлығымыз да білеміз, достар. Мен қызылшаны да осы реттілік бойынша ыдысымызға салатын боламыз. Мен қиярды да осылай әдемі пышақтың көмегімен тураған болатынмын. Яғни бұл қиярды ерекшелік турап, яғни салатымызға бір әдемілік беріп тұру үшін мен осылай ерекше бір пышақтың көмегімен тураған болатынмын. Енді міне сарымсақты осылай қысқыштың көмегімен осылай уатып қысып салған болатынмын. Енді кезек бізде дәмдеуіште жарты қасықтай паприка және қалауыңыз бойынша қара бұрыш және ақ желкен, яғни петрушка, содан кейін тұз қосатын боламыз. Тұзды өзіңіздің қалауыңыз бойынша. Міне біз қызып тұрған майды құйып, салатымызды жақсылап тұрып араластыратын боламыз. Міне достар, біздің салатымыз дайын, өте дәмді, әрі құрамы да өте қолжетімді және тез дайындалатын салаттың түрі. Үй жағдайында сіздер де жасап көрсеңіздер болады. Назарларыңызға рахмет. Лайк басып, комментарий қалдыруды ұмытпаңыздар.